Астана уақытымен сағат 8:00-дегі жағдай бойынша 10146 учаскеде дауыс беру басталды. Оның 18-і Қазақстанның шетелдердегі өкілдіктерінде жұмыс істеп тұр. Өзге мемлекеттердегі қалған 59 учаскеде дауыс беру уақыт айырмашылығына байланысты кештеу басталады. Мұны орталық сайлау комиссиясы хабарлады. Қазір сол жерде біздің әріптестер жүр. Қорған Қонысбайлы бізбен тікелей байланыста. Қорған, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң. Дауыс беру басталғанына міне 3 сағатқа таяды. Ел бойынша 12.032.550 адам дауыс беруге құқылы. Ең көбі Түркістан облысында 1.100.000, ал ең азы Ұлытау облысында. Бұл жақта дауыс беретін азаматтардың саны 138.000 адам. Жалпы бүгін 10.223 сайлау учаскесі жұмыс істейді, оның 77-сі 62 шет мемлекетте, яғни жырақта жүрген азаматтарымыз Қазақстанның мекемелер жанынан құрылған 77 сайлау учаскесінде дауыс бере алады. Астана уақытымен сағат 8-дегі жағдай бойынша барлық өңірде 10146 учаскелер дауыс беруге кірісті. Сондай-ақ 17 шет мемлекеттегі Қазақстан Республикасының өкілдіктері жанындағы 18 учаскеде дауыс беру басталды. Осылайша, қазіргі уақытта дауыс беру 10164 сайлау учаскесінде өтуде. Сағат 8-дегі жағдай бойынша шетелдердегі қалған 59 учаскеде дауыс беру уақыт айырмашылығына байланысты кештеу басталады. Саяси науқанның заңды өтуін 12 халықаралық ұйым мен 41 елден келген 793 байқаушы қадағалайды. Жалпы мәжіліс пен мәслихат сайлауына 7 партия қатысып жатыр. Мәжіліске барлығы 98 депутат сайланады. Оның 70%, яғни 69 орын пропорционалдық жүйемен 5%-лық межеден өткен саяси партиялардың тізімі бойынша сайланады. Ал қалған 30%, яғни 29 орын бір мандатты округтерден сайланған депутаттарға беріледі. Астана, Алматы, Шымкент және 17 облыстың мәслихаттары сайлауында партиялық тізім және бір мандат округтердің арақатынасы 50-50 болады. Ал қалалық, аудандық мәслихаттар 100% бір мандатты округтер арқылы сайланған депутаттардан тұрады. Осылайша 2004 жылдан кейін елде сайлау аралас жүйе бойынша өтіп жатыр. Айтар мұсы. Қорған, ақпаратыңызға рахмет.